Құнанбай қажы ұлы ақын Абайдың әкесі ғана емес. Абай жолы романның бас кейіпкерлерінің бірі ғана емес. Ол өз заманының озық тұлғасы, өз дәуірінің лайықты перзенті болған адам. Ең бірінші Құнанбайды білмек болғанда, Құнанбай жөнінде әңгіме айтқанда, Құнанбайдың өмірі, оның туған жері, өскен өлкесі жөнінде қысқаша мәлімет айтқан жөн көріп отырмын. Құнанбай 1804 жылы шөбересі Ақаттың айтуына қарағанда Шыңғыстау тауырының бауырында Би-Биігі деген жерде 1804 жылы ақпан айында дүниеге келген екен. Жасынан заманына сай найзагер, палуан, жан-жақты айқастарға жаугершілікке қатысып шыңдалып өскен адам. Оғысының әкесі Өскенбай би 1826 жылы Қарқаралы округына тобықты елі қарап қалған кезде алғашқы старшын болған адам. Сол 1826 жылы Өскенбай билікке келген уақыттан бастап бүкіл Ырғызбай әулетінің билікке келу дәуірі басталады. Сол кездерде Құнанбай жас болса да өз әкесі Өскенбай биге келген қағаздарды, құжаттарды, әлде бір сөздерді сол ұстап қалып, соның бәріне мән беріп, зер салып, сөйтіп сөзге құлағын түріп, билікке құлағын түріп өскен адам. Лешала 1831 жылы Өскенбайдан кейін Күшік тобықты елінің бол старшыны ретінде өзге Құнанбайдың өзі билікке келеді. Құнанбай бұл билікте 1840 жылдан кейін болады да, 1840 жылдан 49 жылға дейін тобықты елінің болысы. Ал 49-52 жылдар Қарқалы округының аға сұлтан ретінде билікте болады. Одан кейін бұл шамада Құнанбай қажының қайраткерлігі жөнінде оның болмысы ретінде көп нәрсені айтатын болсақ, ол өз елінде ескі тамда медресе салғызған адам. 1850 жылы Қарқаралы округында аға сұлтан болып тұрғанда медресе салғызған адам. Өз елінде оқу білімді деген адам. Өз тобықты елінің балаларын, ұрпақтарын, өзінің балаларын орысша оқытқан адам. Оның үшінші әйелі Айғыздан туған Қалиолла деген баласы Шыңғыстауына ұзап шығып, ең бірінші 1859-дан 67 жылға дейін омбы кадет корпусында оқыса, Шоқан Аққон омбы кадет корпусында оқыса. Лешала 1868 жылдары Москвада Князь Александров атындағы әскери училищеде оқып, бірақ жастай қайтыс болған адам, корнет шенін алып, фольклор қазақтың фольклорын жинап, орыс әдебиетімен мықты танысып, Абайдың орысша білуіне, Абайдың дүниетануына өте ерекше үлес қосқан Қалиолла Өскенбай болатын. Бұл Құнанбайдың Айғыздан туған баласы. Ал енді Құнанбайдың өмірі айқасқа, тартысқа толы болды. Егер ол қатал болмаса, ол өзінің елін сол жинақта тәртіпке шақырмаса, елдің ұйымдылығынан берекесі бәрі қашып кетер еді. Сондықтан ол жаңғыз тобықты елінен емес, өзіне қараған Қарқаралы болысында болсын, өзіне қараған өңірде болсын, нөмі тәртіпке елді шақырған. Ал енді одан кейінгі оғысының бір керемет бір дүниесі Янушкевичтің еңбегінде жазады, 1846 жылы генерал Вишневскийдің экспресі құрамында мына оңтүстік жақтағы үйсін тайпаларының үлкен Россияға берілуінің құрметті қонағы ретінде қатысады, ол тарихта бар. Ал енді осы Қарқаралы округының аға сұлтан болғанда жаңа медресе салғызды дедік. Бұл медресе салудың өзінде де егер Құнанбай соны өзі бастап, өзі аяқтамаса, ол аяқталмай қалуы да мүмкін еді. Табандылығымен, ерік жүрегінің кереметтігімен осы Қарқаралы округының аға сұлтаны болды. Содан кейін енді әдебиетшілер болсын, тарихшылар болсын, бір айтылмай жүрген мәселе бар. Мынау кейбір деректерде Құнанбайдың Аягөз округының аға сұлтанының кеңесшісі болды деген әңгіме бар. Ол енді
әр түрлі жылдарды меңзейді. Біреу 665 дейді, біреу 665-67 дейді. Бұл теге біздің тобықты елінің 65-68 жылдары аягөзге қарақ қалған кезінде болса керек. Ал енді 1868 жылдан бастап тобықты елі ол кезде Абайды билік қарласа бастаған уақытта ол Семейге қарақ болады. Бұл кезде Абай билік қарласқан тұста Құнанбай биліктен шеттеліп тобықты елінің биі ретінде ғана сол қалады да елдің ақылшысы үлкен ретінде өзін үнемі жақсы жағына көрсете біледі. Одан кейінгі үнемі Құнанбай жөнінде әңгіме айтқанда Құнанбайдың Мекеге барғандығы, Мекеде қазақтар тоқтайтын үй салғандығы жөнінен дерек те бар, ол нақты бекиді, көп әңгіме де бар. Бұл да өзінің Құнанбайдың өзінің ерекшелігін танытады. Соның кейін Құнанбайдың мықтылығы, Құнанбайдың елге танылғандығы өзінің әкесі Өскенбайға 1853 жылы мына арғынның ортасында Көкшетау деген жерде, ол арғы Көкшетау емес, бергі мына қайнар жақтағы Көкшетау деген жерде өзінің әкесіне арнап ас береді. Бұл аста Құнанбай өзінің 300-ге аттанып дүркіретіп ас береді. Бұл әлгі Сағынайдың асына дейінгі емес, Сағынайдың асы бұдан кейін болған екен. Сондықтан бұл орта жүздегі ең мықты асты Құнанбай өткізген деп толық айтуға болады. Ал енді мына Құнанбайдың өзінің өмір сүрген дәуірі қайда десеңіз, Құнанбай мына бауырда Жидебайдың төңірегінде Көлқайнар, Жидебай деген жерлерде жазғы болған, көктемде тұрған, жаз жайлау Бақанас Байқошқарда болған. Күзеудің орны ол мына сырт қасқабалақ Шерезек деген жерлерде күзеуде отырған. Ал енді Ақшоқы қалай мекен болды Құнанбайға десек, 1861 жылы Құнанбайдың үш ұлы бірдей үйленеді. Ол Тәңірберген, Абай Ысқақ үшеуі. Сол 1860 жылдың күзінде жер өспейді, адам өседі деп үш ұлында сендер Ақшоққа барасың деп ұйғарым жасайды. Тәңірберген Өскенбайдың қолында өскен екен, мен тыңдамаймын, мен бармаймын Шыңғыстаудың бойында қалам деп қалып қойып, ал енді ие жұмсақ, әлі де жас Абай онды 15 жаста, Ысқақ 13 жаста, екеуі әкенің айтқанына көніп Ақшоққа барады. Сол қазіргі біз әлгі Ақшоқы, кіші Ақшоқы, үлкен Ақшоқы деп жүргенде жерлерде Абай мен Ысқақ қатар өмір сүреді, екеуінің арасы 1.5-2 шақырымдық жер. Бұл енді содан бастап 1861 жылдан бастап Абай 1894 жыл Жидебайға келгенше 30 жыл өмірі осы Ақшоқыда өтеді. Ақшоқыда Құнанбайдың соңғы 10-11 жыл өмірі, Мекеден қайтып келген өмірі осында өткен. 1886 жылы тамыз айында Құнанбай қажы дүниеден өтіп сол Ақшоқыда жерленеді. Ақшоқыда үлкен қорым болады. Сол қорымда қазір Құнанбай бастатқан 30 шақты адамдар жатыр. Мына кейінгі кезде Құнанбайдың қорымы жөнделіп, маңайы абаттандырылып, музей салмақшы болған шаруа басталғанда, мұның басында ең бірінші айтуымыз керек, еліміздің президенті, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемел Тоқаевтың болғанын айтуымыз керек. Ол кісі 2019 сәуір айында Семейде болғанда, біз Абайды ұлықтағанда оның әкесі Құнанбайдың тарих алдындағы еңбегін ұмытпауымыз керек деп қанат сөз айтқан болатын. Мен осы сөзі көп Құнанбай жөніндегі дүниеге кеңірек жол ашты. Іле-шала осы мемлекет басшысының тапсыруымен облыс әкімі Даниал Ахметов араласып, қазір Ақшоқыда Құнанбайға арналған музей салынып жатыр. Ол енді тақау уақыты бітеді. Бұл жаңағы Ақшоқы қорымы Құнанбайды тану үшін ерекше қызмет жасайтын орын болады деп есептеймін. Ал енді жалпы Құнанбайды кімдер зерттеді, Құнанбай жөнінде не бар деген келетін болсақ, ең бірінші біз істің басында Мұхтар Әуезов тұрғанын айтуымыз керек. Мұхтар Әуезовтің монографиялық үлкен еңбегі бар, Абайдың туысы және өмірі деген. Мен осының алғашқы тарауларының бірінде Құнанбайға тоқтайды ол кісі. Құнанбайдың аттап кете алмайды. Тобықтыны айтады, оның арғы аталарын айтады, Өскенбайды айтады. Енді келеді де Құнанбайдың найзагерлігі, жастағы батырлығы, Өскенбай биге көмекші болғандығы, болыс болғандығы, старшын болғандығы бәрі айтылады.
Сенсеңіз, соны мұқият оқысаңыз, сонда Құнанбай жөнінен бір титтей селкеуіндей кемшілік айтылған жоқ. Құнанбайдың ұлылығы, Құнанбайдың қайраткерлігі, Құнанбайдың қызметі бірінші планда тұр. Демек, оғысы Мұхтар Әуез Құнанбайды зерттеген кезде оған жақсы баға берген. Ал біздің білетініміз Абай жолында Құнанбай ғой. Оны елдің барлығы кейде ойлайды. Құнанбай қатыгез, Құнанбай озбыр, билеуші, қодар мен қамқан жазалаған, ненің жігітектің 17 адам Сібірге айдаған деген мәселелерді көп алға тартатты. Құнанбайдың басқа қыры, оның мықтылығы айтылмай қалады. Ол біз Абай жолын романын ол көркем шығарма деп оқуымыз керек. Ол тек қана бір Құнанбайдың образы арқылы бүкіл қоғамның алдын күшін, қоғамның тартыстарын, қайшылықтарын бәрін келтіріп отырды. Кейбір кемшіліктерді, қоғамдағы кемшіліктердің барлығын Құнанбайдың басына кеп іркіп солай отыр. Әйтпесе Құнанбай жөнінен егер оғысы басқа жазатын болса, Құнанбайдың әулеттігі, Құнанбайдың перезе данышпандығы, Құнанбайдың қайраткері басқа жағынан көрінер еді. Сондықтан мен айтар едім, Құнанбай жөнінде құнды жақсы пікір айтқан Мұхтар Әуездің өзі. Оқыңыздар монографиялық еңбегінде. Құнанбай жөнінде одан кейін үлкен еңбек жазған адамдар Қасымбек Жанұзақов деген тарихшы бар. Соның старший сұлтан Құнанбай Өскенбаев Его окружение деген кітабы бар. Мұны Құнанбайды тану үшін соны оқу керек. Ал енді Құнанбай жөнінде үлкен еңбек жазған поляктың азаматы 1846 жылы бір айналдырған бір 10 айда былай өтіп, былай өтіп пікір өтті. Сонда Құнанбайдың данышпандығын, Құнанбайдың кереметтігін, Құнанбайдың ұйымдастырушы қабілетін барлығын ашып береді. Сол Януш Кебішке біреу сен Құнанбайды мақты деп айтты дейсің бе? Ол жөндегі Януш Кебіштің жазбаларын. Сенсеңіз Құнанбай Абай түгіл Мұхтар Әуезді оқымаған. Өйткені ол 1967 жылы ғана орысшаға аударылған. Одан кейін 1977 жылдары арда ана орысша басылымнан кейін 10 жылдан кейін қазақшаға жеткен. Сондықтан мұны Мұхтар Әуездің өзі бұны танысқан жоқ, оқыған жоқ. Сондықтан бір жақсы пікірлер айтамыз десек, осы Мұхтар Әуезовке, Януш Кебішке жүгінсек қате кетпейміз. Екінші бір мәселе. Осы Құнанбайды, Абайды айтқан кезде оның ұрпақтарының талантын, ерекшелігін, тарихты білетіндігін біз ұмытпауымыз керек. Мен осы жерде айтар едім. Абайдың айналасын, Абай жөнінде кейбір деректерді білмек болған адам Әрхам Ысқақов деген бар. Жәнегі Абайдың Ысқақтан туған Әрхам деген кісі. Осы кісінің Абайдың өмір жолы деген үлкен деректі естелігі бар. Мен осында Абайдың шындығы, Абайдың айналасы, туыстары жөнінен кейбір деректер керемет айтылған. Одан берді мен айтар едім, мына Ақат деген ақсақал бар. Бұл Шәкәрімнің баласы, Шәкәрімнің кенже баласы Ақат деген. Менің осы кісінің жазған тағдыр еңбегі бар. Менің әкем Қалықұлы Шәкәрім деген. Шәкәрімнің барлық тарихы, Шәкәрім өмірбаян түгел осы жіпке тізген дізбедей осы көз алдыңа киноның картинасында көрініп тұратын сол естелік керемет. Сол Ақат міне Құнанбай жөнінде жақсы пікір жазған. Құнанбай өзінің атасы Құнанбай жөнінде және өзі сөйлеп айтады. Менің атам Құнанбайды көп ел озбыр қанаушы таптың өкілі ретінде Абай жолы романын оқиды да солай баға береді. Шындығында ол кісі олай емес еді ғой. Былай деп Құнанбайдың туғаннан бастап қайтыс болғанғы дүниелерін бәрін айтты. Сондықтан бұл көркем әдебиет өз алдына мына естелікті, тарихи естеліктерді оқысақ, шынайы қоғамға дағы өмірдің, оның ішінде Құнанбайдың бейнесін толық ашатын естеліктерді тауып алуға болады. Ал енді Құнанбай жөнінен кейін кезде жазып жүрген шығармалар өте көп. Оның бірі Ерлан Сыдықов, Лев Гумилев атындағы университеттің ректоры, үлкен тарихшы адам, біздің жерлесіміз, Абай елінің тумасы, үлкен азамат, үлкен ғалым. Сол кісінің Құнанбай жөндеген үлкен жыз ел сериясымен шыққан еңбегі бар екен. Біз әлі оқып танысып көзіміз қолымызды ұстаған жоқпыз. Одан бері Құнанбай жөнінде аға сұлтан деп Рысқан Мусин деген азамат ағамыз үлкен еңбек жасаған. Одан кейінгі бір дүние, айтатын дүние, жақсы дүние, мына Досқан Жолжақсынов түсірген өзі Құнанбай ойнаған Құнанбай фильмі. Бұл Құнанбай фильм көп ел мына оқиғалардың Құнанбай кейбір оқиғалар дұрыс түсірілмеген тарихи фактіге сәйкес емес дегенді айтады. Оған енді қосылуға да болады, қосылмауға да болады. Мен бір ақ нәрсе айтайын. Осы Құнанбай фильмінің тілі керемет.
Onda Құнанбайдың аулына алған шешен сөздер, көсем сөздер Құнанбайды ашып тұр. Құнанбайды ашып тұр. Сонда мен Құнанбай фильмдегі кейбір эпизодтардың тарихқа келмейтіндігін тіпті мойындасам да, солай болса да, онды көркем шығарма деп есептеймін. Ол да көркем фильм. Онсыз болмайды. Кейбір нәрселерді қоспаса, кейбір нәрселерді ашып айтпаса. Бірақ менің мойындайтыным киноның тілі керемет. Киноның тілі керемет. Құнанбайдың аузына салған сөздер керемет. Құнанбай мен Барақ екеуі кездескен. Аягөзде кездескен, талай кездескен. А кинода ана Барақ Құнанбайды ақтап алып, екеуінің әлгі мұз үстінде кездесетіні бар ғой. Тіпті сонда көзіңе жас үйіріледі. Бұл қазақтың достығы, қимастығы, жауға бермейтіндігі. Қанша уақыт айтыс тартып жүрген екі адам, екі тұлға екеуі. Бір тар қапаста кездесіп, ана Құнанбайды құтқарып алып, екеуінің кездескен сәті өте сәтті түсірілген. Сонда дүниені жақсы қабылдау керек. Ал жалпы мен өзіме келетін болсам, мен ғалым да емеспін. Әдебиеттен хабарым бар. Кезінде Семейдің педагогика институтының филология факультетін бітірген. Абай төңірегінде біраз кітаптар жазған. Ол Құнанбай жөнінде мен кітап жаздым. Ол 2017 жылы мына Мұхтар Әуезовтің 120 жылдық үлкен юбилей өтетін болып, соның қарсаңында Құнанбай еске шашылатын болып, сол асқа келетін адамдарға бір тәбәрік болсын деген ниетпен осы мына Дала данышпаны Құнанбай деген кітап шығарғанбыз 2017 жылы. Ондағы менің сол жәнегі ең беретін нәрсемнің барлығы сол ана Ақат Құдайбердиевтің сол ана Құнанбай жөніндегі айтылған шәрбесінен бастадым Құнанбай туралы деп. Бұл керемет дүние. Енді осы кітапты таң өзі үш тараудан тұрады. Бірінші тарауы Құнанбай дағдар тарихтың бір парағы деп алып, осыған Құнанбайға қатысты тарихи дүниелер жаздық. Екінші Құнанбай айтқан екен деген. Расында да Құнанбай өз заманының қайраткері, өз заманының басшысы болса да, сөзге жүйрік, шешен, көсем адам болған. Әрбір жерде елге айтқан сөздері бәрі қанат сөз болып қалған. Құнанбай айтқан екен деп қалған. Осындай сөздердің бір сыпырасын мен Абай журналын жинап алдым. Сонан кейін енді Құнанбай жөнінде не жазылды деген дүниелердің біразын бердім. Енді мұның бір керемет жаңалық аштым деп айтпаймын, бірақ елге қарапайым тілмен түсінікті болатындай Құнанбай кім деген сұраққа жауап беретіндей дүниелер біраз тоқтастырдым. Енді жалпы Құнанбай бұл ұлы адам. Біздің сізге сұрақ қойып жатыр. Аха. Оқи аласың ба? Өзің бастай. Оқып берейік өзіңіз. Соңғы екеуі. Ерлан Бәтташұлының кітабы туралы не айтасыз деген сұраққа мен оны оқыған жоқпын. Енді үлкен ғалым адам ғой. Тарихи деректер қолында қалай жазам десе жазу қабілеті бар адам. Ол кісі одан бұрын Шәкәрім жазған. Тағы басқа да біраз кітаптар жазған. Мен оған шек келтірмеймін. Сондықтан қазір пәленбай түгенбай деп айта алмаймын. Ал енді Құнанбай қашып тұрады тың деректер қазір уақытта табыла ма дегенге табылады. Мен сіздерге айтайын, Омскыда, Томскыда, мына өзіміздің Алматының өзінде әй бір том-томға, бір 10 томға жететін деректер бар. Әсіресе мен айтар едім, жаңа сөзім басында айттым, Құнанбайдың Аягөз округында әкімнің кеңесшісі болды деген дерегі Алма тарихында бар деді. Әлі ашылмай жатыр. Осыны мен оқыған жоқпын. Нақты ешкім бекітпейді. Аягөз округы әкімінің кеңесшісі болды деген, округ әкім кеңесшісі болды деген. Сондықтан ізденген адам Құнанбай жөнінде тың деректер таба алатын сөз жоқ. Енді бір екінші мәселе Құнанбайдың сурет жөнінде көп әңгіме бар. Құнанбайдың сурет жөнінде көп әңгіме бар. Біздің қолымызда мына Әлкей Марғұлан ұсынған бір сурет бар. Құнанбай мен Нұрғаным деген. Менімше осында тұрған Құнанбай шоқша тымағы бар. Аздап бір көзінің кемдігі көрініп, былай омырау ашылған шапанның алды. Соның ар жағында болыстың белгілері көрініп тұрады. Мойнында болыстың жез знагы бар, болыстықтың знагы бар. Қолына қымыз кесесі тоған, жанында әлгі шаршы орамалтақтың кимешек киген толық денелі әйел Нұрғаным құсайды. Осы Әлкей Марғұлан, осы Нұрғаным, Құнанбай мен Нұрғаным деген сурет. Ал енді екінші бір
Elin көп ұсынып жүрген бір сүйреті бар. Ортасында Шоқан әкесі Шыңғыс Уәлиханов отырған, маңайында ылғи билікке арасқан сұлтандар, төрелер отырған. Ондағы әлде кімдердің Құнанбай деп жүрген, ұқсап жүрген ол Құнанбай емес. Ол басқадан. Сондықтан кейде бір білмей елдің барлығы анау айтты, мынау айтты деген ниетпен кейде осылай бір нәрселерді артық айтып қалатыны бар. Сондықтан бұны дұрыс түсініңіздер. Құнанбай елдің бәрі ойындайтын, елдің бәрі әрітер, бейітеретін тұлға емес. Құнанбай шын мәнінде үлкен ұлы тұлға. Ол әлде болашақта ашылады, оны зерттеушілер болады деп өзім ойлаймын. Мына Самат Қасенов па? Самат, айналайын, мен сені танып отырмын. Мен өзімді мына жазған жазуыңды көріп, мен де қуанып қалдым. Құнанбай фильмін көрдім. Көңілінен шықты. Мұның ішінде ең бір айтатын мәселе, мен тағы да айтам. Онда көптеген тарихи фактілердің бомбаланғаны бар. Көркем фильм болғаннан кейін солай түсіру керек шығар. Мен тағы да айтайын. Фильмнің түсірілу ғалама түсірілген. Екінші фильм тілі керемет. Ондағы адамдардың қарым қатынасы, сөйлеу тілі, әсіресе Құнанбайдың бейнесі керемет шыққан. Құнанбайдың аузына салған сөздерден керемет. Ылғи Құнанбайдың сөзінде бір қарапайым, бір жаттан сөз болмайды ғой. Түгел кесек сөздер, шешен сөздер. Осы қазақтың көркем әдебиетінде қандай жақсы сөздер бар, соның бәрі құлпырып жәнегі Құнанбайдың аузынан шығып, біз жаңа естігендей болып, оның Құнанбайдың сол бейнесі, қайраткерлігі, ірілігі бәрі сол өзінің сол фильмде сол Құнанбайдың тілінен, Құнанбайдың сөзінен көрініп тұр. Егер мені көрушілер адамдар болатын болса, сұрақтар болса, сұрақ қоюыны болады. Мен енді жаңа айттым, мен енді осы шығармашылықпен 10 жақсы болып шұғылданып жүргенмін. Шұғылданғанда өзім білетін дүниені, және жаттанды емес, Абай, Шәкәрімнің шығармаларын талдап, оны қайта-қайта айтып, мына сөз жақсы екен, мына теңеу жақсы екен дегенге мен көп жоламаймын. Ол әдебиетшілердің, сыншылардың пікірі. Мен сол Абай төңірегіндегі өзімнің білетіндігімді сол 2009 жылы Абайдың әдеби қатысы деген кітап шығарудан бастадым. Ол кім? Абайдың бүкіл өлеңдерін жинап, қағазға түсіріп, күні бүгінге жеткізген Әнет баба, Әнет баласы, Тобықты Әнет баласы Мүсейіт Бікілұлы деген кісі. Міне осы кісінің үлкен тарихи еңбегі бар. Ол кісінің қазір екі өзінің шығармалары Мұхтар әуезов музейінде, бір үлкен қолдан жазылған қол жазбасы ол Ғылым академиясында жатыр. Бүгінгі әдебиетшілердің бүгінгі әлгі миллиондаған тиражбен Абай кітап шығарып жатса, соның бәрі Мүсейіт Бікілұлынан алған. Оның өзінде қателіктер болған шығар, бірақ ол кісіге біз рахмет айтуымыз керек. Егер ол сол Абайдың өлеңдері шашылып көрінгенде қолында кететін болса, жиналмаса, мындай болмасар еді біз. Сондықтан Мүрсейіт Бікілұлының тарих алдындағы еңбегі көп, мен осыдан бастадым. Осындай әңгіме, Мүрсейіт Бікілұлы жөнінде жазылған шығарма жоқ, мақалалар бар, оны мойындаймын. Бірақ көркем шығарма, мен де солардың бәрін жинақтап, Мүрсейіт Бікілұлының зиратын, оның ұрпағын, соның барлығын ептеп тауып, былай еңбек сіңірдім. Мына Шәкәрім бабамыздың қажы туралы жазған еңбегіне тоқталамыз дейді. Ол ана Шәкәрім бабамыз Құнанбай жазбайын деген жоқ, көсілтіп ақ жазар еді. Бірақ ол кісі аз тоқталып, өзі сол ана Құнанбайдың қажылығын, Мекеге барғандығын, елге билігін араласқан жазған ғой қысқарақ. Мен жаңа да айттым, одан гөрі Ақаттың жазғаны керемет. Ақаттың жаңағы мына кітапта, мына Дала данышпаны Құнанбай деген кітапта осында Ақаттың жазбасы бар. Мұны Ақаттың жазбасы керемет, Құнанбай жөнінде. Осыны оқыңыздар, Құнанбайды танимын деген, Құнанбай туралы дерек іздеген адам, ол бәрі осының ішінде бар.
Шәкәрім ондай көп тоқталған жоқ. Шағын қып жасып кеткен. Шағын қа жасып кеткен. Ал енді қымбатты көрермендер, мына осы онлайн режиммен әңгіме тыңдап отырған қауымға айтарым, енді мына Құнанбай жөнінде бел үлкен істер атқарылып жатыр ғой, және президенттің бастауымен, облыс әкімі Даниал Ахметтің бастауымен, Абай ауданының әкімі Жарқынбек Байсабыровтың қолдауымен, осында жанталасып жүгіруімен, қазір анау Құнанбайдың атамекені атанған, ол Абайдың да атамекені, Ақшоқыда үлкен музей салынып жатыр, қорымы абаттандырылды. Оның басындағы алғы өз Құнанбай және оның өзінің 11 ұрпағы анықталып, басына тастар қойылды. Мұның барлығы ізгі дүниелер, жақсы істер. Бұған біз қуануымыз керек. Құнанбай жөнінде енді кітап та шықпақшы, енді Палеант баспасынан оны да оқып таныстырсыздар. Жалпы өлеңге әрігін ақ парталас дегендей, бір тұлға жөнінде бір тың деректер, бір тағда басқалар болатын болса, оны айтып жүрген жақсы. Мында Кеңгірбай бабамыз туралы айтсаңыз дейді. Кеңгірбай баба деген бұл Тобықты елінде ар жағын тарасаң Олжай деген бабамыз бар. Сол Олжайдан Айдос, Қайдос, Жандос деген аталар тарайды. Айдостан таза Ырғызбай ұрпақ Абайлар тараса, Қайдостан Бөкінші Борсақ тарайды, ал Жандостан Жігітек тарайды. Жігітек деген Жандостан осы мына жаңағы айтып отырған Кеңгірбай би тарайды. Кеңгірбай би біз сыр бойынан Тобықтар көшіп келген кезде ол кісі 50-ден асқан үлкен баба жасындағы адам екен. Сол кезде елдің барлығы көшкен ел болсын, бір жерге ауысқан ел болсын, тағы да бір жерге тоқтаған ел болсын. Ел болам деген адамдар батырдың соңына ерген, бидің сөзіне тоқтаған. Сол секілді біздің Тобықтылар да сол кезде Тоқтамыс деген батыр бабамызға, Мамай деген батыр бабамыздың артына еріп туыстаған Мамай батыр мен Тоқтамыс батыр несі Кеңгірбай бидің сөзіне ерген. Ал енді Кеңгірбай би Сәбит Мұқановтың айтары бар, Мұхтар Әуезовтің айтқаны бар, Абайдың өзінде айтқаны бар, Кеңгірбай би жөнінен жақсы сөздер айтқан. Абай айтады, егер Кеңгірбай би болмаса, Тобықты елі басқа елге телініп кетер еді, ел болмаса деген сөзі бар. Бұның өзі Абайдың сол биатаға Кеңгірбай биге деген үлкен бағасы деп есептеймін. Ал енді Кеңгірбай биді мен Құнанбай деген салыстырсақ, өзі Кеңгірбай биден кейін елге ие болған Өскенбай би. Ол Құнанбайдың әкесі. Ал енді Құнанбай жас кезінде сол Кеңгірбай биден бата алған. Сол батасы тарып, кейін Құнанбай атақты адам болған адам. Ұқтыңыз ба? Оның давасы ретінде, рахметі ретінде Кеңгірбай бидің зиратын қалап, кейінгі уақытқа дейін тұрды. Кейін енді әрине оны силикатпен қаптап, басқаша бір өң беріп, мазарын басқаша тұрғыздық қой Ақтаудың әктесінен. Одан бұрынғы өзі қара кірпіштен салынған зираттың өзі керемет болатын. Ол Құнанбайдың үлкен құрметі деп есептеуіміз керек, сол биатаның басын көтерген. Ал биата деген адам сол би болған адам, қасиетті адам болған адам. Ел соның сөзіне тоқтаған адам болатын. Егер күні бүгінге дейін мына біздің Тобықты елі осы Абай елінде қазір отыр ғой, тоғыз ауыл болып. Тоғыз ауыл. Сонда соның бәрін қарасаңыздар, сол рулардың орналасуы. Жаздығы, жаз жайлауы, күз қонысы, қыстақтың орны, барлығы сол биаталар мен Тобықты мамайлардың ұйғарымен болған нәрсе. Сондықтан біз Тобықты елдің есті кесті Кеңгірбай би дейді. Кеңгірбай биден артық біздің атамыз жоқ, біздің бабамыз жоқ, біздің табынатын адамымыз, табынатын тіріміз сол Кеңгірбай би ғана. Біз ол кісіге ешқандай жаманат сөз, бір титтей қылаудай сөз айтпаймыз. Мына енді жаңа Айгүл Мырзалин деген Құнанбай көркем фильміне қандай баға берер едіңіз деп те мен оны айттым ғой. Ол Құнанбай фильмін көркем фильм ретінде, көркем шығарма ретінде мемлекеттік сыйлыққа ие болды. Досқан Жолжасов оны мен не көрем, жақсы фильм. Бұл фильмге мен айтар едім, Абай елі керемет үлес қосты. Ол кезде Абай елін басқарып тұрған Тұрсынғазы Мүсәпірбектің азамат бар еді. Әй марқұм енді қара жер қаға беріп бір аунап жатсын. Сол кісі керемет ұйымдастырушы еді. Аса өнерге, мәдениетке,
Осындай бір елдің елдігін білдіретін дүниелерге осы керемет түсіп кетуші еді. Сол Құнанбай фильм түсіретін кезде бүкіл ауданды аяғынан тік тұрғызды ғой. 500 кигіз әперді, 500 ат әперді, мыңдаған қойлы. Күнде автобуспен, екі үш автобуспен кісілер бар жүз фильмге түсуге, массовкаға дейді ғой, жүз. Енді бір кереметті қараңыз. Әр ауылдың әкімдерін айт, аудандағы мекеменің басшыларын айт. Бір жұма күні, не сенбі күні әлгі әртістерін барлығын тамақ беріп ұйымдастырды. Ол енді елдің ілтипаты, рахметі ғой. Соған орай фильм жаман шықты деп айта алмаймын. Тағы да қайталап айтайын. Фильмнің тілі керемет. Ал енді тілі керемет болғанда осы Тарасбек Әсемқұлов деген жазған сценарийді. Ол Тарасбек Әсемқұлов мына Тобықтың ар жағында Шыңғыстаудың арқасында керейдің елі бар. Керейдің елі. Соның елінің тумасы. Ол күйші адам болған, тарихшы адам болған, керемет адам болған. Мен осы кісінің тілі шұрайлы, керемет Тарасбек Әсемқұлов. Тарихты керемет жақсы біледі. Өзі керемет асқан күйші адам. Соны өнерде де хабары бар, тарихтан да хабары, әдебиеттен, тілден бәрі хабары бар. Сол кісінің сол сөзге салуымен әрине бұлар да ол Таласбек Әсемқұлов Мұхтар Өзіпке жүнген шығар, басқа билердің сайысына, тағы бір ата сөздері, баба сөздерінің бәрін алған шығар жақсы сөздерді. Бірақ оның бір жақсы сөздерін бәрін алғанда да оны жазу керек қой оны, оны да орнынан қою керек деген сияқты. Сондықтан мен көркем фильміне жақсы баға беремін. Мен өз басым әрине оны айтушылар көп, былай болып, былай емес пе екен, былай болмас па екен. Жоқ, мен өзім азамат ретінде сөз білетін, сөзге иланатын, сөз жақсы көретін адам ретінде мен оған дұрыс баға беремін. Ал енді мені тыңдап отырған адамдар болса, кейбір билік басындағы азаматтар болса, мен бір екі нәрсе айтайыншы. Бірінші, біздің мына Тобықты елінде жаңғыз ұлылар өспеген, мықтылар өспеген. Бір өнерімен, әншілігімен, күйшілігімен өмір сүрген, Абай да білген, Шәкәрім де білген Ағашаяқ деген кісі бар. Бұл Ағашаяқ деген өзінің жанама аты, негізі ол Ағашаяқтың шын аты Берікқол Көпенұлы деген. Ол қазіргі мына Шыңғыстау елінде мына қазіргі Абай ауданының Көкбай деген ауылы бар. Сонда туып өскен. Оның руы Көкші, Көкшенің ішінде Боқай. Сол өлкеде туған, Боқай деген тауы бар, Мұсабек деген сон туған қыстағы бар. Сол кісі жасынан зерек болған, әнші болған, күй шығарған, әндері бар. Менен соңғы 2 жыл 3 жыл болды сол Ағашаяқ Берікқол Көпенұлы іздеп. Оның туған жылын, қайтыс болған уақытын, қайда жерленгенін, соның күн оның алғы екі қызы болған екен, Төлеуғаным, Жаңылғаным деген, одан туған ұрпақтарды тауып алдым. Енді осыған бір 100-200 беттік көлемде біраз не жазып та қойдым, естеліктер бар. Оның ең бір кереметі, ол Ағашаяқтың 7-8 күйі, 3-4 әні қолымда тұр. Оған әрине мен өзім жаңғыз еңбек сіңірдім деп айтпаймын. Сөйтсем оның жаңағы 7-8 күйін 4-5 әнін, оқыс көп ән болған, көп күйі болған, көбі ұмыт қалған елдің барлығы. Мына Мұсақан деген ақсақал болыпты Мұсақан. Әзімқан Мұсақан деген ақсақал. Оқысты көкші. Сол өзі көкші бір рудың елінің адам болғаннан кейін әлі кісінің өзі де күйші екен. Үш шекті домбыра тартады екен. Мына Ағашаяқ та, Шәкәрім де, Абай да, және Мұсақан деген ақсақал. Мұсақан бетінде қайтыс болған. 70-ші жылдар қайтыс болған. Солар үш шекті домбырамен тартқан. Сол кісі Мұсақан деген кісі мына Абай музейінде сол жаңағы Ағашаяқтың 3-4 әнін 7-8 күйін жазғысып кеткен. Оны мына Серік Малайт деген қазір музыка училищесінде жұмыс істейді. Біздің Абай елімен өте тығыз қарым қатынаста болатын өнерпаз музыка маманы бар. Міне сол кісі нотаға түсіріпті. Одан кейін мен Алматыға жазып жүріп, Алматының консерваториясынан тағы да бір Ағашаяқтың 3-4 әні мен 1-2 күйін таптым. Енді мен неге сіздерге соны айтып отырмын де. Сол кітапты шығаруға сол көмек керек болды. Қаржылық көмек. Ол Ағашаяқ. Ағашаяқыңыз мен сізге айтайын. Анау қазақ циркінің ел жылына байланысты 3 томдық кітап шығыпты. Сонда Ағашаяқ деген ұғым былай тарихи қолданыс кепті. Ол Ағашаяқ сол жаңағы кімді айтып отыр Ағашаяқ деп. Сонда орыстарда ходоле дейді екен. Аяғына ағаш байлап түрлі өнер көрсететін. Билейді екен, аттан секіреді екен. Біздің ана жаңағы мен айтып отырған Ағашаяқ Берікқол Көпенұлы мына екі түйенің өркешіне қатты арқан керіп қояды екен, арқаның үстімен жүреді екен. Содан кейін кәдімгідей сиркаш секілді неше түрлі қимылдар жасайды екен. Содан кейін ит боп үреді, мысық боп мияулайды. Бір бөтен адам отыратын болса екі үйді бір қазақ үйдің ішінде бір әйел мен еркек немесе шал мен кемпір ұрысып отырған сияқты. Сонда бәрін өзі жасайды екен. Керемет өнерпаз адам болған.
Мен осы жөнінде біраз деректер, біраз әңгімелер бәрін жинақ қойдым. Енді осыны бастыруға көмектесетін адам болатын болса, ағашаяқты шығарар едім. Одан кейін соңғы 1-2 жылда мен біздің елімізде болады ғой, өздеріңіз білесіздер, еңлік кебекті білесіздер, қалқаман мамырды білесіздер. Еңлік кебек деген енді ол Мағауия жазған ол тақырыпқа, Мұхтар өз пьеса жазған еңлік кебекке тақырыбына. Ал енді мына қалқаман мамырды Шәкәрім жазғанын білесіздер. Дәл осындай еңлік кебек қалқаман мамыр секілді біздің елде Ақбала боздақ деген оқиғасы болды. Бұл Найман елінде болды, Зайсан жақта болды. Найман елінің Genelde bir rudan tarağan ağayın adamının Akbala degen Bozdaq degen iki kız ben jigit bir-birine qaşıq bolıp unatıp eligin başındaq jolda bar. Bilesin be Qalqamanın içinde. Bul to demek Qalqamanın içinden keyin 1800 yıllardan başında bolğan sıyaqtı. Al endi osı Akbala Bozdaqtın dastanı men tawıp aldım. Ol tawıp alğan bir keremettigin men emes, oyda joqtı bir Akbala Bozdaqtın oqiqası Qılım Akademiyasında bar degen soğan qat yazıp tawıp alsam, arasında da 1946 yılı Bədelbaev, Tursun Bədel Tursunbaev degen bir azamat adam, endi qazı ömürde joq o kişi. Sol kişi akademiyaga arapça yazıp berip ketti. Akbala Bozdaq el aузынан jinap aldım dep. 635 jıl. Әлгіні алып келгеннен кейін өзі ескіше түркше ескі араб жазумен жазылған екен. Оны оқитын адам табылмай, осында мына Құнанбай Қажы мешітінің имамы бар, Болат деген жігіт, өзі қажы, оқыған жігіт, жас жігіт. Әлгі апарып сен мынаны танисың ба десем, әлгі жолдатып оқып берген, әй тілеуің берсін, енді сен мынаны еңбек сіңіріп осыны аударшы дедім қазақшаға. Әлгіні аударып берді, содан қайтадан өңдеп келтіріп, әлгіні 665 жылдық Ақбала Боздақ деген дастан. Керемет. Менің бүгін дайындалып келген жоқпын. Ішінен бір эпизод тұрып оқып берсем керемет. Оқиға былай болған. Жәнегдей Зайсан айдында Ақбала Боздақ деген бір қыз бен жігіт екеуі ғашық болады да, Ақбаланың әкесі мына екеуі аралары қалқама мамырсек еңлік кебек секілді бір оқиға ұшырайды екен деп, әлгі қызымен біздің Шыңғыстау жаққа көшіп келеді. Шыңғыстау болғанда Бақанас жаққа. Содан Бақанасқа барғанда әлгі қыз не күйік болады, не дертті болды ма екен? Аяқ астынан қайтыс болып өліп кетеді. Содан кейін ана әкесінің аманатымен әлгі қыздың зиратын тұрғызып қарқара бөрікке ұқсатып тұрғызады да өздері көшіп кетеді қайттан. Зайсан жаққа көшіп кетті ме білмеймін, әйтеуір көшіп кетеді. Ал енді тоғыз және боздақ деген жігіт енді ғашығынан айырылып қалады, қайда кетіп қалғанын білмейді. Іздеп іздеп табаны таусылып шаршап жүдеп келсе және қарқара мүйізге ұқсаған басында айы бар ағаштан керемет өрілген бір жас молаға келеді. Соны сұрай сұрай келсе жәнегі Ақбаланың несі зират екен. Содан елімен жерімен қоштасып аспанда ұшқан қоңыр қазға менің еліме сәлем айт, Найманның елінде менің әкеме сәлем айт, Зайсанның көбіне сәлем айт, мен енді қоштасын деп қынабынан қанжарын алып өзін өзі өлтіріп соланы Ақбала Боздақтың зиратына екінші жерленген екен. Ал енді осы Ақбаланың зираты бар екен. Ақбала Боздақтың оқиғасын білетін адамдар да табылды. Ал енді бір кереметті қараңыз. Осы Ақбала Боздақтың осы дастанын Абай оқыған екен. Не айтушылардың несін әңгімесін тыңдайды ғой. Сонда айтыпты, ай мынаны шығарған ақын адам деп. Енді бір кереметті қараңыз. Мұхтар әуезовтің Абай жолы романында Балабайдың Барлас деген әлгі ақынға келіп, соның әлгі үш күн жырауларды, батырлық дастандарды, ғашық дастандарды айтатын жері бар емес пе? Сонда Мұқаң айтады. Біздің ел мына еңлік пен кебек пен Ақбала мен боздақтығына білуші еді. Енді мына жырлардың бәрін естіп, елдің бәрі бірінен бірі естіп осыны арай алып кетеді ғой дейді. Мен айтайын дегенім, сонда Ақбала боздақ деген оқиғасы болған, ол Зайсан елінде болса да, Шыңғыстау елінде қайғылы аяқтаса да, әйтеуір ғашықтық жыры. Бұны және Абай жақсы көрген екен. Енді Мұхтар әуезов Абай жолында қызығын екен. Демек, мұнда да бір дәнекер, дән, бір жақсы әңгіме бар деген сөз. Сонда мүмкін келешекте, болашақта онда бір енді көретін күн, басылымға шығатын күн болар деп есептеймін. Басқа айтарым жоқ, егер сұрақтарыңыз болса, жауап беруге даярмын. Ал енді қымбатты бүгінгі әңгіме тыңдаушылар, бұл енді қазіргі індет жағдайында, қазір біздің жағдайымызда мүмкін осы да бір дұрыс шешім шығар. Бір уақытта әңгіме тыңдаған, келесі жолы егер әңгіме тыңдауға асық болсаңыздар, тақырыптарыңызды етірік берсеңіздер дайындалып берейін. Мен енді көпті көрген қария,
Ақыл мол дария емеспін. Оққанымды, түйгенімді соны айтамын. Осы тақырыптарды өзім жақсы көргеннен кейін соған сол бірдеңе жазғым көп, бірдеңе шығарғым көп, қазақша айтқанда қарапайым тілмен. Соған ғана үйренген, соған соны бақ солай бақ тұтап жүрген адаммын. Оның үстінде де өзім зейнет жасында болсам да қазір Абай елінде Абай елі деген газет бар, аудандық газет, сонда қызмет жасап жатырмын. Олан газет дегенде шығармашылық жұмыс екен. Олды онды былай үйреніп қалдым. Мен әрине соңғы 2 жыл істегенме мүлдем тәжірибем болса да өзім жас редактормын. Сондықтан енді көп рахмет сіздердің таңдағандарыңызға. Егер тағы да әңгімелер болатын болса, сұрайтын сұрақтарыңыз болатын болса, білем деген дүниелеріңіз болса, мен ой бөлісуге бәріне даярмын. Мені тыңдап, мені көрген адамдарыма рахмет айтамын. Әңгіме ашық болсын, әңгіме дұрыс болсын. Күніміз жарық болсын. Алдағы өміріміз жақсы болсын. Мына үндеттен құтылып, балашағамыз қуанып, көшеге шығып шаттанып, ел бірімен араласатын күн жақын болса екен. Барлықтарыңызға амандық, дендеріңізге саулық, бастарыңызға бақыт тілеймін. Қош болыңыздар.